Бүгін Алматы облысының полиция департаменті Махамбет Есболатов атындағы академиямен және Әли ауданының білім басқармасымен бірлесіп, өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қой. Ендігіде жас кадеттер теориямен шектелмей, тәжірибе жүзінде білімдерін шыңдай алады. Тақырыпты тілші баяндайды. Әли ауданы өтеген Батыр кенті орта мектептерінің кадет сыныптары үшін бүгін айтулы күн. Себебі Алматы облысы полиция департаментінің басшысы Арыстанғали Заппаров тәрбиеленушілермен арнайы кездесу өткізді. Ал қабылданған меморандум нәтижесінде ендігіде Әли ауданының жас кадеттері аталған академияның оқу үрдісіне қатысып, мектептен кейінгі білімдерін әрі қарай жалғастыруға мүмкіндік алады. Сонымен қатар өңірдің бас полициясы кадет сыныптарының материалдық базасымен танысты. Үш шақты қойылған меморандумға қол қою, ол болашақта біздің бүгінгі күндегі кадетшілердің оқуға түсу жөнінде барып, сол жерден тәжірибе алмасу, болмаса экскурсиялық танысу жұмыстарының өтуі, бұлардың болашақта осы біздің полиция қызметкерлерінің жұмысын таңдауға зор ықпал етеді деген ойымыз бар. Әли ауданында алғаш рет кадет сыныптары 2014 жылы ашылған еді. Бүгінгі таңда 14 мектепте жалпы 20 кадет сыныбы бар. Аталған оқу орындарында 750-ден астам оқушы, полиция, өрт сөндіруші, шекарашы және ұшқыш мамандықтары бойынша білім алады. Біздің бекітілген бағдарлама бойынша сабақ өтеді, сағат 8-ден жаңағы түстік уақытқа дейін өздерінің міндетті түрі сабақтарын өтеді. Ал түстен кейінгі жаңағы уақытында, бос уақытында ол жерде факультатив сабағынан өздерінің жаңағы осы шекарашылар болсын, полиция болсын, өздерінің жаңағы пәндері бар. Бүгінгі шара өзіме ұнады. Өзім шагат еттім, осы жақтан автомат атуды үйрендім, қару жинақтауды және де шашуды үйрендім. Мен өскенде әскерге барып және де полиция қызметкерінің университетіне түсуге алдыма мақсат қойдым. Кездесудің соңында концерттік бағдарлама көрсетіліп, кадеттер аллеясына ағаш отырғызылды. Ұйымдастырушылар мұндай іс-шараларды алдағы уақытта да жалғасады дейді. Айта кету керек, ендігіде ауданның тағы 4 мектебінде кадет сыныптарын ашу жоспарланып отыр. Мөлдір Жақан, Ялқынжан Ашымжанов, Алматы телеарнасы.